Мәскеудегі терактіге қатысты тергеу жалғасуда. Ірі концерттік залдардың бірінде болған ланкестік әрекеттен соңғы мәліметтер бойынша 60-тан астам адам қаза тауып, 115-і ауруханаға жеткізілді. Ғимарат өртке оранып, төбесі опырылып түскен деген ақпар бар. Оқиға орнында Ресейдегі меншікті тілшіміз Дана Нұржан жұмысын жалғастыруда. Ол студиямен байланыста. Сәлеметсіздерме, әріптестер, Крокус Сити Холл ғимаратында өрт таңғы сағат 4-ке дейін жалғасты. Болжам бойынша онда жалын ланкестердің молотов коктейлдерін қолданудан шыққан болуы мүмкін. Қазір ғимарат іші үйінділерден тазартылуда. Тергеу комитетінің мәліметінше атыс салдарынан 60 адам қаза тапқан. Бірақ олардың саны одан да көп болуы мүмкін, өйткені Мәскеу ауруханаларында қазір жарақат алған 115 адам емделіп жатыр. Олардың ішінде 60 ересек пен бір баланың жағдайы ауыр. Кейбір ақпарат құралдары шабуылды Даиш ланкестік ұйымы өз мойнына алды деп жазған еді, бірақ кейін бұл ақпарат жалған болып шықты. Тергеу комитетінің өкілі ланкестерді тауып, олардың жеке басын анықтау мүмкін болды ма деген сұраққа, әзірше бұл туралы айту ерте деп жауап берді. Сонымен қатар, ол зардап шеккендердің бірінен жарылғыш зат табылды деген ақпаратты да жоққа шығарды. Қазірде бүкіл ел бойынша ойын-сауық шаралары тоқтатылды, Ресей астанасында қызыл алаң жабылды. Әзірге бар ақпар осы.